қазір мынау есептерінің барлығын жүргізіп жатырып, оны осы алды кеше басталды, 15-нен бастап береміз дегеннен кейін, бір жұма 10 күннің ішінде түгілі мен барлығына жаңағы оценка дейміз ғой, бағалауын барлығын жеткіземіз. Заңға сәйкес, қазір апа айтайын енді, заңға сәйкес, біз бағалау құнымен қараймыз. Қазірше тұрғындар ұсыныс жаңағы жүргізді, жаңағы бізге осы бағалаудың қандай болады екен деген сияқты. Мен сізге айтайын, қазіргі таңда, кеше мен әріптестерімді айтты, орташасы 200-ден бастап, жаңағы ең 240-қа дейін. Бұл жерде ағайын түсіну керек, неге ондай? Біз мысалға айтып отырмыз ғой, әр зат, мен сол сіздермен кездескенде де халықтың ең бірінші талабы былай болды. Бізге артық ештеме керек емес, өзіміздің дүние мүлкімізді өтеп берсеңіз болды деп. Солай ғой ағай. Сондықтан бес саусақ бірдей болмайды. Әр үй, әр шығынға батқан отбасы тағдыры әр қайлы. Оның барлығын бір жаңағы тарақ сияқты қылып, барлығына бірдей деген жаңағы мәселе тағы да болмайды. Сондықтан да осы бағалаудың қорытындысы бойынша ол жаңағы баға шығады.